Кербұлақ ауданындағы Басшы ауылын өңіріміздегі волейболдың отаны дейді. Мұнда тұтастай әулеті мен әуедобын сүйетін, шұғылданатын отбасылар жеткілікті. Волейболмен әуестенген сондай жанұяның бірі Әбдірәсіловтер әулеті. Ағайынды Барат, Қанат және Қанағат кезінде осы спорт түрімен шұғылданып, біраз биікті бағындырыпты. Кейін шәкірт болып аудан облыс волейболына өз үлестерін қосты. Басшылық волейболшылар отбасының дәстүрін жалғаған Бекзат аудандағы алғашқы спорт шеберлігіне үміткер дәрежесін орындаған спортшы. Жетісу сапында еліміздің 5 дүркін чемпион атанған. Бізде мектепте волейбол, спорт комплексте волейбол, үлкендер волейбол өзара. Бәрі біледі. Басшылық кезде волейбол ойнайтын үлкенде кіші де. Кішкентай кезден бәрі волейбол қызыққан. Әлі де ойнайды. Әлі де ойнап жатыр. Жастар бар, үлкендер бар. Тренерім Жақсылық Кенжебек осы ауылдан бұрыннан дайындаған. Негізі Талдықорғандағы тренерім Талғат Өмірбеков. Қазақстанға алып шыққан сол. Сол кісінің арқасында алдық бірінші орын. 5 рет Қазақстанды бір рет молодежь күні ұтып алдық. 5 дүркін чемпионбыз Қазақстанда. Барлық әулетті волейболдан алған. Өмірбеков Талғаттың өзінің інілері түгелі. Одан кейін олардың немерелері, інілерінің балалары. Рақышев, Сағи деген бауырымыз бар. Оның балалары Кенжебеков, Қанат деген бауырымыз бар. Оның інілері семейный волейбол бәрі. Ол өздерінен кейін өздерінің балаларына қазір түгел волейболға дамып кеткен ғой. Бірінен кейін бірі волейбол десе, Басшы ауылы ішкен асын жерге қояды ғой. Атадан балаға мирас болған волейболды Басшы ауылына алғаш 1977 жылы Зиядин Заманбеков деген азамат әкелді. Мұндағы әуедоптың тарихы сол кезден бастау алады. Ауыл жұртшылығы Зиядин Заманбековті осы спорттың негізін қалаушы ретінде ерекше қадір тұтып, көп жыл ұстаздық еткен еңбегін жоғары бағалайды. Кезінде спортқана емес, білім беріп талай бұлақтың көзін ашқан ұстаздың суреті қазір осындағы мектептің төрінен орын алыпты. Заманбеков Зиядинұлы осы Басшы ауылының тумасы біздің ағамыз. Осы ауылда волейбол ойынын ауылда ғана емес, аудан, облыс көлемінде, республика көлемінде волейбол ойынын дамытуға сүбелі үлес қосқан азамат ағамыз көптеген сүбелі үлестерін қосты. Осы волейбол ойынын дамытуда көптеген шәкірттер тәрбиеледі. Бүгіндері шәкірттері сол кеңес одағы кезінде, совет үкіметі дейміз ғой, кеңес одағы кезінде ең алғаш шәкірттері облыс чемпионы болды. Оның мүшесі міне суретте тұр, Өмірбек Талғат ағамыз. Бұл волейболдың іргетасын жасыратын жоқ елімізде Қазақстанда анау октябрь жарылғы апып, заңғар жар кешіп, содан кейін келе-келе Жәнібек Сауранбековтер қалады ғой. Солардың ойынын мен Жәнібек Сауранбеков, ана Кравченко, Портной дегендерін өзге көзіммен көрдім. Ана 68 жылдары. Соның ол да бұл да көрді. Сонымен кеп балаларды қолға алды. Енді ол кезде мынандай мектеп жоқ, ескі спортзал дейміз. Өте қиын болды, төбесі аласа болды. Соған қарамастан балаларды дайындап, мен сізге айтайын, алғашқы оқушылары жас кезінде 18 жасқа толар толмас, сол 80 жылғы олимпиадаға барды. Ол қызық ойын. Ол волейболда қолыңды шынықтырасың, денеңді шынықтырасың. Осы волейболды Бекзат ағамнан үйрендім. Бекзат ағам өте волейболшы, қатты мықты волейболшы. Өткенде Бекзат ағам сияқты волейбол ойнаймын. Осылай ол чемпион. Осы Басшыда ағалар да, аталар да волейбол ойнайды. Мен де волейбол ойнағым келеді. Басшы ауылдық мешітінің имамына дейін волейбол десе ішкен асын жерге қояды. Әуедобымен кәсіби деңгейде шұғылданса, жерлесіміз әйгілі палуан Айдын Смағұлов пен аттасының қызметкері де біраз дәрежеге жетермеді. Бірақ ол басқа жолды таңдапты. Біраздан бері жерлестерінің әсіресе жастар жағының Ислам Гаусар мен сусындауына өз үлесін қосып келеді. Айдын Смағұлов өскелең ұрпақ тәрбиесінде дін қандай орын алса, спорт жалпы салауатты өмір салты да соншалықты маңызды дейді. Бірінші, білім алу үшін тәртіп керек. Мына спорт сол тәртіп жағынан жақсы тәрбиелейді. Өйткені спортпен айналысқан бала жамандыққа бармайды. Шариғаттың негізгі үкімі де сол да, жаман нәрсеге бармау, жамандыққа Алла Тағала тыйым салған харам нәрсеге бармау, арақ ішпеу, темекі шекпеу, біреудің нәрсесін ұрламау, мына спорт сол жағынан да жақсы тәрбиелейді. Сондықтан да бізде осы бұқаралық спорт жағынан волейбол болсын,
күрес болсын, сол жағынан мектептен бастап осыны тәрбиелейді. Бұны біздің үлкен ағаларымыз қалдырып кеткен жол. Мұндағы ағайын спорттың ұрпақ тәрбиесіндегі рөлін жете түсінеді. Әркім қолынан келгенше салауатты өмір салтын ұстанып, жарыстан қалмауға тырысады. Ұйымдастырылатын додаларға атсалысады. Алтын емел ұлттық паркінің басшысы Халық Баядылов ауыл азаматтарына арнап спорт кешенін ашыпты. Ауылдағы барлық жарыс қазір сол жерде өтеді. Жастар үшін, өскелең ұрпақ үшін қазір қарап отырсаң осы екі соңғы үш жылдың ішінде біздің ауылдың қыздар облыстың чемпионы болды. Мына волейбол ойнаудан. Күнделікті көшеде сабырып жүрген бала жоқ. Бәрі ұлы да, қызы да, үлкені де, кіші де кешке жақын спорт кешеніне барып бір уақыт доп ойнайды. Сырттағылар келіп ойнайды. Қалай деп қызығады. Сондықтан өзім ойлаймын, осы менің осы жастарға деген бір сәл ғана еңбегімнің ұшы шығар. Осы жерден мықтылар әлі шығады деп ойлаймын. Ел игілігіне берілген спорт кешенін көрейік деген оймен барып, ауылдың ардақты азаматы Әбдірәсіл Әбдіхалықұлын еске алуға арналған сайыстың үстінен түстік. Әуе добының аламанына Кербұлақ ауданының бірнеше командасы аттерлетіп жетіпті. Ағайынды Барат, Қанат және Қанағат Әбдірәсіловтер бастаған команданың ұлғызы тіпті келіндеріне дейін білекті түріп жіберіп кірісіп жатыр екен. Бірі жарысқа қатысып, ойынның көрігін қыздырамын десе, енді бірі қиқулатып, қолдау көрсетуге келіпті. Сіздер волейбол жақсы көретін сияқтысыздар ғой. Иә, өте жақсы көреміз, отбасымызбен ойнаймыз волейбол. Қыз жігіттер бөлмейді, бәрі ойнайды. Бөлмейміз, барлығымыз бірге ойнаймыз. Бүгін қандай жарыс? Бүгін атамызға ас беріп отырмыз, сол атамыздың қарсаңына сол жарыс болып отыр. Сіздер де ойнайтын боласыздар ма жарысқа? Жоқ, біз ойнамаймыз, просто тренировка. Қолдауға келдіңіздер? Қолдауға келдік. Жанкүйеріміз. Өзім екі ұлым ойнап жатыр, ағамның екі ұлы ойнап жатыр. Үлкен ағамның тағы екі ұлы, жиендерім бар. Келінім бар, қыздар бар, сол бәрі заманмен ойнап жатқан жағдайымыз бар. Сол жарыстың мақсаты сол біздің салауатты өмірді, сол салтын дұрыстап ұстайық деп, осы спорт деңгейін көтерейік, ауылдың спортын көтерейік деп, сол мақсатымыз бар, мақсатымыз сол. Бұл жарысты енді жылда өткізбек ойымыз бар дейді ұйымдастырушылар. Волейбол досын шама сүйетін ауылдағы сайыстың жанкүйерсіз қалмасы анық. Дәстүрлі түрде өткізілетін жарыстың ауқымын кеңейтудің де жоспары бар екен. Болашақта Башиде тұтас облыстың командалары бас қосуы мүмкін. Жастар бір-бірін көріп өссін. Арамыздан бір-бірімен ойнап, жақсы ойыншы шықсын. Облыс деңгейінде, район деңгейінде, облыс деңгейінде, республика деңгейінде жақсы азаматтар шығып, осы ауылдан шығады, не шықса да. Осы жақсы бір ойын болсын деп, жылдалықты бір осы традиция дейміз ғой, соған қалдырсақ деп. Әкеміздің атынан осындай жарыстар ұйымдастырып жатырмыз. Мұндағы волейбол жарыстарын еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін тегіс келіп тамашалай десек артық айтқандық емес. Мұндай жарыстардан бөлек башылықтар жыл сайын Наурыз мерекесінде үлкен сайыс өткізеді екен. Онда да жан алысып жан беріскен тартысты бәсекелер болады. Мұның сыртында бұрыннан бері жалғасып келе жатқан ақпан айындағы аламандары бар. Тіпті сонау Алматыдан командалар келіп қатысатын ол жарыс тіпті күндіз басталып таңғы 4-5-ке дейін созылатын кездерде болыпты. Сонда жанкүйерлер таңға дейін тарқамай ойындарды соңына дейін тамашалап қайтады екен. Әр Наурыз сайын осы мектеп жасындағы әр жылғы командалар 17 командаға дейін жиналып өздері приз ұйымдастырып жылда Наурыз айында уже дәстүр болып кеткен үлкен жарыстар өтіп тұрады. Ол кәдімгі район деңгейіндегідей жарыс сияқты болады. Біздің ауыл үшін бұл бір үлкен мейрам сияқты. Осы волейболдың арқасында ауылымыздың жастарының ауыз бірлігі, достығы, бір-біріне деген көмегі артып жатыр. Бекзат намысын қорғаған Әбдірәсіл әулетінің командасы жақсы өнер көрсетті. Жалпы жарыстағы ұжымның ешқайсысы да осал түскен жоқ. Ешкім де аянып қалмады. Тартысқа толы сайыста Башия ауылының құрама командасы топ жарды. Ал екінші орында Әбдірәсіл әулеті еншілесе, жүлделі үшінші орын Күреңбел құрама командасына бұйырды. Башия ауылының өрендері үстел теннисінен де жоғары нәтиже көрсетіп келеді. Мадияр Батырұлы жасөспірімдер арасында облыс чемпионы. Соңғы 3-4 жылда қарсылас шақ келтірмей жүр. Биыл 11-ші сынып оқитын жас спортшы болашақта үстел теннисінен биік шыңдарды бағындырмақшы. Кейін жастарға білгенін үйретем дейтін жоспары да бар. 8-ші сыныпта облыс чемпионы болдым. Одан кейін республикаға шықтым. Республикаға 3-4 рет шықтым. Әлі де дамытамыз, жұмыс істейміз. Кішкентай балалар бар, оларға да білгенімізді үйретеміз. Грек-рим күресінен Азия чемпионы Марғұлан Әсенбеков бауырымызда осы ауылдың тумасы.
оның ізін басып келе жатқан жастар жеткілікті дейді. Басшылық өрендерді баулайтын Азамат Қойбағаров. Жас маманның мұнда жұмыс істеп жатқанына 5 жыл болыпты. Осы аралықта шәкірттер арасынан облыс чемпионатында топ жарған жеңімпаздар мен жүлдегерлер шықты. Нәтижемізді жақсарту үшін бұдан арыда шеберлігімізді шыңдай береміз дейді басшылық бапкер. Марлон ағамыз бар. Жаңағы Беглан деген ағалары бар осы ауылда. Бұл ауыл енді топырақ киелі, жаңағы ағаларымыздың жолын қуып осы балалар артынан шығады деген ойда жұмыс жасап жатырмыз. Облыста чемпион болды балалар. Балалар бар енді. Жаңадан 2005-2006 жылғы балалар. Енді бастап келе жатырмыз. 7 балада интернат өткіздік Талдықорғанға, спорт интернатына. Сол ақырын-ақырын жұмыс жасап жатырмыз. Басшыдан тек жақсы волейболшылар ғана шықпайтынын дәлелдеп жүрген жас балуанның бірі Думан Әбдірахман. Облыстық жарыстардың жүлдегері. Марғұлан ағамның жетістігін қайталасам дейді, көзінде от, кеудесінде шоғы бар жеткіншек. Ол үшін аянбай тер төгіп, жаттығудан қалмау керектігінде Думан жақсы түсінеді. Оның алдындағы мақсаты айқын, соған қарай қадам баса бермекші. 4-ші сыныптан бастадым. Не, ағаларым себепші болды. Өзім Ағнет деген ағам бар, сол да Қазақстанда алды, әлем чемпионы болды. Соларға еліктеп мен де қатыстым осы күреске. Марғұлан ағамыз сияқты әлем чемпионы болғым келеді. Қазақстандардан алып, сол Марғұлан ағамыз сияқты танылғым келеді өз басым. Качиргадыс. Качирган қолдан бастаймыз. Ең бірінші күрескен кезде соперниктің бірінші қолдан бастау керек. Сахват келдің. Опа, қолын алдың. Қолын аламыз. Мына қол келеді. Вот не, қараңды. Опа, не, үстінен алдыр. Кеу керек. Сапен тепе-теңдіктен шығарамыз. Итеріп жүр, тепе-теңдіктен шығарамыз. Қолды алдыңдар, тепе-теңдіктен шығардың, міне келді. Опа. Марғұлан Әсенбековте белді палуан шыққан топырақтан әлі де талай мықтылар шығады дейді мамандар. Азамат Қойбағаров өз баптаған 5 жылдың ішінде Талдықорғандағы облыстық спортта дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына біраз шәкірттерін жіберіпті. Мұндағы ағайын бүгін көрендер ертең республикалық сайыстарда шеберлігін паш етіп, кейін әлем олимпиада аламандарында намыс туын биік ұстайды деп сенеді. Ал балалар, бүгінгі тренировкаларың жақсы. Енді ертең қалмай кеңдер, тренировкадан қалмаңдар. Әлем чемпионы боламыз ба? Боламыз! Сау болыңдар. Сау! Басшелей Алақандай ауыл елімізге міне осындай әйгілі спортшыларды тарту етті. Ал ең бастысы мұндағы жұртшылықтың салауатты өмір салтына деген ынта ықыласы ерекше. Құлшыныстарына еріксіз тәнті боласыз. Әсіресе жастардың спортқа өстігі көңіл қуантады. Тұтас әулетімен жарысып волейбол ойнайтын отбасылар мен алдына биік мақсат қоя білетін өрендер бар осындай ауылдар көп болғай.